Бірінші маусым халықаралық балаларды қорғау күніне орай төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері облыс орталығында балаларға мерекелік іс-шара ұйымдастырды. Балақайлар ойын арқылы өрт қауіпсіздігі ережелерін қайталап, арнайы техниканы мамандардың құрал жабдықтарын тамашалай алды. Балаларға ең алдымен жауынгерлік есепте тұрған өрт сөндіру техникасы мен авариялық құтқару құралдары көрсетілді. Көрсетілім барысында өрт сөндіруші құтқарушылар бүлдіршіндерге өздерінің жұмыстары туралы айтып берді. Өткізіліп отырған іс-шараның басты мақсаты балаларды алдағы демалыс уақытында өрт және су айдындарындағы қауіпсіздік жайында хабардар ету. Бүгін солтүстік қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті осы азаматтық қорғау күш пен құралдарының көрсетілімі ұйымдастырылып жатыр. Осы шомылу маусымының басынан, яғни бірінші маусымынан бастап, су ай нөмір 2-ші өрт сөндіру бөлімі, мамандырылған өрт сөндіру бөлімінде осы визап қауіпсіздік акциясы өткізіледі. Яғни апта сайын балаларға су айдындарындағы қауіпсіздік бойынша түсіндірме жұмыстар жүргізіледі. Суда яғни шомылу үйретіледі. Және біздің жедел құтқару жасағының қызметкерлері алғашқы медициналық көмек көрсету іс-шаралары барлығы үйретіледі. Бәрінен бұрын балаларды өрт кезінде автокөліктердің және өрт сөндірушілердің немен жабдықталғандары қызықтырды. Бүлдіршіндер әр техниканың ішіне кіріп, өзін бір сәтке болсын өрт сөндіруші ретінде сезінуге мүмкіндік алды. Жалпы алаңға жауынгерлік есепте тұрған 7 техника мен 20-ға жуық тарта маман жұмылдырылды. Көрсетілім маған қаттынады. Мені бұрыннан өрт сөндірушілердің қызметі қызықтыратын. Бүгін міне келіп, барлығын өз көзіммен көрдім. Я никогда не был. Мерекеге орай осындай іс-шараны ұйымдастырып отырғандарына алғысым шексіз. Көрмеде ұсынылған барлық техника ерекше әрі қызықты. Барлық баланы мейраммен құттықтаймын. Высокая, очень. Өрт сөндірушілердің техникалары қатты қызықтырады. Мына техниканы алатын болсақ, есіктер өте үлкен, ішінде адамдарға арналған бірнеше орын да бар екен. Айта кеткен жөн, бұл күні балаларға арналған ауқымды мерекелік бағдарлама өтті. Петропавл Балафест балалар фестивалі ұйымдастырылды. Іс-шара барысында балғын балаларымыз, біздің болашағымыз мерекелік концерттік бағдарламасы ұсынылды. Сондай-ақ балалар ұлттық спорт түрлерінен сынға түсіп үздіктерді анықтады. Динамо стадионында «Бір аспан, бір әлем» атты ұшу аппараттарының облыстық байқауы өтсе, тұңғыш президент саябағында жасөспірімдер арасында шағын футболдан турнир, бард әндерінің фестивалі, спорттық эстафеталар ұйымдастырылды. Алдияр Жылқайдаров, Михаил Казначей, жаңалықтар қызметі.